Адам баласы өзінің қай уақытта қай жерде дүниеден өтетінін білмейді. Міне осы жерге келдік. Бірақ бұл жердегі адамдар мен біздің арамызда қандай айырмашылық бар? Біріншіден, бұлар тарихта аттарын қалдырып кеткен адамдар. Біз өзіміздің атымызды тарихта қалдыра аламыз ба, әлде көптің бірі болып өтіп кетеміз ба? Мәселе сода. Екіншіден, басқа бір біздің ерекшелігіміз. Біз әлі тіріміз, бұлар өлі. Бізде әлі 5 уақыт намаз оқуға мүмкіншілік бар. Бізде әлі Рамазан айының оразасын ұстауға мүмкіншілік бар. Бізде әлі ата-анамызға мәміле жасауға мүмкіншілік бар. Бізде әлі балаларымызды тәрбиелеуге мүмкіншілік бар. Бізде әлі сауап жинауға мүмкіншілік бар. Бізде әлі тірлік жасап қалуға мүмкіншілік бар. Мына кісілерде ондай мүмкіншілік жоқ. Али радиаллаху анху деген сахаба болған. Қабірге келіп алады екен де, қабірдің адамдарымен сөйлеспекші болады екен. Әлбетте енді олар тіл қата алмайды ғой. Мен сендерге былай деп айтайын дейді бірінші Али радиаллаху анху қабір иелеріне. Малдарың да, дүниелерің де, әйелдерің де күтіп тұрған жоқ, олардың барлығы сендер тастап кетті. Енді сендер маған айтыңдаршы, не дейсіңдер? Деген кезде сендер маған айтатын болсаңдар, тек қана бір нәрсені ғана айтар едіңдер. Қамданыңдар, тірі жүрген адамдар. Қамдануға ең тұрарлық нәрсе бұл құдайшылдық пен салихалы амалдар жасап сауап жинап қалу деген. Біз кетіп қалдық. Енді бұл мүмкіншілік бізде жоқ. Бірақ сендер тірі жүр екенсіңдер, сендерге біз айтайық, осылай істеп қалыңдар деген мағынада Али радиаллаху анху сөзін жеткізген.